Қазақстандық оқушылар жарады. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы PISA 2022 халықаралық бағдарламасының нәтижелерін жариялады. Онда еліміз математика және жаратылыстану бойынша топ 50 елдің қатарына енген. Осылайша олар өз көрсеткіштерін 26 пайға көтерді. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар алаңында білім саласын сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Дәмеш Шайхықызы мәлімдеді. Брифингте бұдан өзге мемлекеттік аттестаттаудың көрсеткіштері баяндалды. Нақтырақ айтсақ, аймақта 446 мемлекеттік мектеп жұмыс жасайды. Ал 2023 жылы 192 білім беру ұйымдары, оның ішінде 60 балабақша, 100 мектеп және 32 колледж мемлекеттік аттестаттау тізіміне енгізілген. Қаңтар-қараша айларында 32 колледжге, 92 мектепке, 60 мектепке дейінгі білім беру ұйымдарына мемлекеттік аттестаттау жүргізілді. Нәтижесінде 5 колледж алғашқы аттестаттаудан өтсе, 27 колледжге қайта мемлекеттік аттестаттау жүргізілген. 100 мектептің ішінде 4-теуі алғашқы аттестаттаудан өтсе, 4 мектеп қайта аттестаттаудан да өтемей, бүгінгі күні профилактикалық бақылауға қалып отыр. 10 мектептің бүгінгі күні материалдық-техникалық жағдайына байланысты қайта аттестаттау жабдықталғаннан кейін 2024 жылы өткізіледі. Ал қалған 74 мектептерге белгіленген мерзімменен қайта аттестаттау жүргізіледі.